Бүгін барша мұсылман қауымының қастерлі мерекесі ораза айт мейрамы. Мерекеге орай мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ел азаматтарын қастерлі мерекемен құттықтады. Құрметті отандастар, барша мұсылман қауымын ораза айт мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Адамгершілікке, мейірім мен қайырымдылыққа үндейтін қасиетті Рамазан айының аяқталуы күллі мұсылман үмбеті үшін маңызды мереке. Ораза айт күндері әр мұсылман туған туыстары мен бауырларына қамқорлық көрсетіп, мұқтаж жандарға қол ұшын созып, өзінің рухани дамуына зор мән береді. Ізгі ойлар мен игі істер өзара түсіністік пен келісімге бастайды. Адамдарды ортақ мақсат мүддеге жетелейді. Бүгін Рамазан айы аяқталып, күллі мұсылман қауымы үшін қасиетті ораза айт мейрамы басталды. Жуақты мереке әркез мұқым елдің ынтымағын нығайтып, шаңырағына шаттық әкелетін шақ. Әсте әрбір жамағаттың жан дүниесін қуанышқа бөлейтін, кірбіңнен тазалайтын теңдесі жоқ сәт. Қарашаның бірлігі мен татулығын берік қылатын күн. Жыл сайын ұлық мереке қарсаңында шаһардағы Хибатулла Тарази мешітінде айт намазы оқылады. Бұл дәстүр бүгінде бұзылмады. Жамбылдағы жамағат оразадан кейін алғашқы айт намазын оқу үшін мешітке жиналды. Қуантарлығы құлшылыққа келгендердің қарасы қалың. Еңбектеген баладан еңкеген кәреге дейін осында. Сауабы сансыз айдың соңындағы ұлық мерекені ұлықтауға асық. Дейсінше сағат тілі таңғы 6:30 көрсеткенде айт намазы оқылды. Құлшылыққа келгендер намаздан соң мерекені тойлауды бастап кетті. Осы күнге аман есен жеткендеріне шүкіршілік етіп, бір-біріне игі тілектерін білдірді. Тесінше аймақ басшысы Асқар Мырзахметов орталық мешітке арнайы барып, тұрғындарды мерейлі мерекемен құттықтады. Айтамыз, айтып тұрғызды айтамыз. Мұбарак болсын дейміз.